Оңтүстік Қазақстан облысында ісін жаңадан бастаған кәсіпкерлерге шеберлік сабақтар өтті. Ауданның 40-тан астам тұрғыны бұған дейін аталған мектепте теориялық білімдерін шыңдаса, енді тәжірибе жүзінде қарқынды бақ өсірудің бір сырын меңгерді. Көксейек ауылында Бақыт Жүнісов жетекшілік ететін шаруашылықтың 28 гектар жеріне осыдан 2 жыл бұрын аласа бойлы алма ағаштары отырғызылыпты. Бүгінде мұнда 15 адам еңбек етеді. Сапалы өнімді облыс халқы тұтынып отыр. Жеміс ағаштары технологиялар арқылы күтіп бапталады. Оған жауапты агроном маман бар. Тамшылатып суғару да өз нәтижесін беруде. Төлеби ауданы климаты салқын, таулы аймаққа жатса да шаруалар озық тәсілдер арқылы мол өнім алып отыр. Мұнда сондай-ақ көшеттер мен әсемдік ағаштары да өсіріліп сатылады. Шеберлік сабағына қатысушы кәсіпкерлер өздерін қызықтырған сұрақтарға шаруашылық мамандарынан нақты жауап алып, кеңестерге құлақ түрді. Жыл соңына дейін мұндай шаралар облыстың барлық аудандарында өтеді деп жоспарланған. Бүгінгі таңда жыл басынан бері 2300-ден астам азамат осы теориялық курстан өткен болса, соның қазір таңда тең жартысы осындай мастер-класстарға қатысып, өзінің шаруашылығын бастап отыр. 383 жоба бүгінгі таңда қаржыландырып, 1 миллиардтан астам теңгеге осындай микронесие алып, өздерінің кәсіпкерлігін бастағалы отыр.